Ал еліміздің шығысында 108 елді мекен су басу қаупы алдында тұр. Қазір мамандар арнайы көлікпен ауылдарды аралап бақылауды күшейткен. Оған қоса өңірдегі су тасқына қаупы әуеден бақыланады. Құтқарушылар Алтай аймағында тікұшақпен қадағалау жұмыстарын қолға алған. Өңірдің 96%-ын қалың қар жабуына байланысты аймақта су тасқыны болады деп күтіліп отыр. Қазір Ертістің салалары мен бұқтырма су қоймасы ерекше бақылауда. Облыста 2000-нан астам арнайы техника сақадай сайтыр. Наблюдаем. Әуеден барлау жасау бізге су тасқыны кезіндегі ең қауіпті аймақтарды анықтауға мүмкіндік береді. Қазгидрометтің мәліметінше биылғы көрсеткіш әлде қайда жоғары. Қазір қарығалың елді мекендерге арнай мамандар жіберілді. Барлық аймақ бақылауда.